Бүгінгіні бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы сұранысқа ең көп ие кәсіпкерлікті қолдау бағдарламасы болып табылады. Он қатысушылары әрдайым өсуде. Бағдарламаның шеңберінде кәсіпкерлер банктер несиелері бойынша субсидиялау және кепілдендіру, жаңа бизнес идеяларға гранттар алу, жаңа өндірістерге инфрақұрылым тарту және оқыту, шетелде стажировкадан өту, сервисті қолдау және арнайы консалтинг түріндегі қолдау тетіктерінің кен жинағын алуға мүмкіндік елінеді. 2010 жылдан 13 жылға дейін бағдарламаны жүзеге асыруға республика бюджеттен 132 миллиард тенге берілген, оның ішінде 51,3 миллиард тенге 2013 жылы бөлінген. Бағдарламаны жүзеге асырудың шеңберінде қандай нәтижелерге жеттік және қандай эффект алынды? Бүгінгі күні бағдарламаның шеңберінде барлық қолдау шараларын 77763 кәсіпкер қамтылған. Шараларды жүзеге асырудың нәтижесінде 229 мыңнан астам жұмыс орын қолдау тапқан және жаңа жұмыс орын құрылған. Бүгінгі күні әр жаңа 5 жұмыс орын бағдарламаның шеңберіне құрылған. Бағдарлам шеңберінде 51,8 миллиард тенге салық төленген, бағдарлама бойынша несиелердің үлесі шағын және орта бизнеске берілген барлық несиелердің 11,5% құрайды. Бағдарлам шеңберінде индустриализация картасына кіретін жоспарлар да қолдау алады. Осылайша индустриализация картасын әр 4 жобасы бағдарлама арқылы қолдау табады. Бағдарлама бойынша 817 миллиард теңгеге несиелер арзандатылған, бұл жоспарлы көрсеткіштің 400 миллиард теңгеден төмен болуына қарамастан. Бағдарламаның қатысушыларымен 728 миллиард теңге шамасында өнім шығарылған. Орташа бағдарламаның бір қатысушысына 202 миллион теңге несиелік қаражат келеді. Сонымен бірге олар 784 миллион теңгеге өнім шығарады және 43 миллион теңгеге салық төлейді. Әр қатысушыда орташа 86 адам шамамен 70 мың теңге айлығымен жұмыс жасайды және еңбек өнімділігі 57 мың долларын құрайды. Егер оқыты бағдарламаларының тиімділігі келетін болсақ, келесі көрсеткіштерді белгілеуге болады. Бизнес кенеші жобасының шеңберінде 3 жылдың ішінде 52 мың жұмыс жасайтын кәсіпкерлер және жеке тұлғалар оқудан өтті. Оның ішінде 8% курсты өту нәтижесінде өз бизнесін аша алған көрсетті, ал 63% тыңдаушы өз бизнесін ашу бойынша жоспарларын анықтады. Іскерлік байланыстар жобасы бойынша 3 жыл жүзеге асырылу кезінде қатысушылардың саны 1667 адам құрады, оның ішінде 39% өз құралдарын жаңартты, ал 34% шетелдік әріптестермен келім шартқа отырды. Назарбаев университетінде шағын және орта бизнес топ менеджменттің оқыту жобасының шеңберінде 2011 жылдан 13 жылға дейінгі кезінде жобаның қатысушылары болып 840 кәсіпкерді құраған. Сауалнама нәтижелі көрсеткендей, респонденттердің 80% аталған жоба арқасында жаңа құралдар сатып алған. 56% көрсетілетін қызметтер спектрін арттырған. 44% бизнесте жаңа бағыттар ашқан және 17% жаңа филиалдар ашқан. Салалық кесінде де ең көп жобалар саны өндіруші өнеркәсіпте 41%, көлік және қоймалау 26%, ауылдық орман және балық шаруашылығы 7%, денсаулық сақтау және әлеуметтік қызметтер 6%. Өндеу өнеркәсібінде 36%, тамақ өнімдерін өндіруге келеді.
13 пайыз басқа металдық емес минералдық өнімдер, 7 пайыз резеңкелер және пластикалық заттары өндірге келеді. Осылайша бағдарламаның шеңберінде қолдауға негізгі акцент экономиканы диверсификациялауға және өндеуші өнеркәсіпті дамытуға келеді. Жалпы бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы өз тиімділігін көрсетті деп айтуға болады. Жалпы бағдарламаның жоспарланған тиімділігі индикаторы орындалған. Аталған көрсеткіштер бағдарламаның икемділігінің арқасында қол жеткізілген. Оның ішінде әкімдіктердің, кәсіпкерлердің, банктердің қатысымен орындарда бағдарламаның жүргізілу барысымен танысу. Бағдарламаны жүзеге асыруды мониторингтау нәтижесінде бағдарламаның механизмдері мен тетіктерін жетілдіру бойынша ұсыныстар жасап шығарылды. Мүдделі жақтардың ойын ескере және уақытылы түзетелердің арқасында бағдарлама икемді болды және кәсіпкерлердің талаптарына сай бола бастады. Соңғы 2 жылдың ішінде ғана бағдарламаға өзгертулердің 4 пакеті енгізілді. Сонымен бірге, егер бірінші және екінші өзгертулер пакетінің негізгі фокусы жобаларды қарастыру тәртіптерін жеңілдету және бағдарламаның тетіктерін көбейту болса, үшінші және төртінші өзгертулер пакетінің негізгі акценті шағын және орта бизнес жобаларын және үлкен емес жобаларды қолдауға бағытталған. На совещании 11 октября главой государства были подняты следующие проблемные вопросы, касающиеся реализации программы. Неполный охват всех районов городов субсидированием, неполучение предпринимателями отдельных областей грантов, дефицит средств по субсидированию. По охвату всех районов и городов субсидированием по состоянию на 1 июля 2013 года 44 района и города не имели ни одного проекта по субсидированию. В результате проведенной во втором полугодии 2013 года работы акиматами на текущий момент число районов, не охваченных субсидированием, снизилось до 9. Мы ставим задачу в первом полугодии 2014 года охватить все районы субсидированием. О предоставлении грантов предпринимателям отдельных областей. Главой государства было также отмечено, что не выдано ни одного гранта предпринимателям в Акмолинской, Алматинской, Карагандинской, Восточно-Казахстанской и Южно-Казахстанской областях. В результате принятых мер по итогам 2013 года ситуация изменилась. Цифры эти еще пока незначительные, но тем не менее тенденция уже показательна. Касательно дефицита средств по субсидированию. Данный вопрос был решен в конце октября прошлого года за счет перераспределения средств между регионами. Для исключения в текущем году аналогичных ситуаций предусмотрено достаточное финансирование по субсидированию. В частности, на текущий год выделен 31,9 миллиарда тенге против 24,6 в 2013, при этом 9,2 миллиарда будут направлены на поддержку новых проектов. В целом, эффективная реализация программы на местах зависит от действий акиматов, поэтому мы рекомендуем акиматам следующее. Провести работу по более активному вовлечению в программу лиц с предпринимательским потенциалом и субъекта малого бизнеса и охватывать мерами финансовой поддержки, в первую очередь, тех предпринимателей, которые ранее не получали господдержку. Кроме субсидирования кредитов, также активизировать работу по другим инструментам программы, то есть гарантирование кредита, предоставление грантов, подведение инфраструктуры, обучающие программы. Своевременно провести конкурсы по подведению инженерной инфраструктуры к объектам предпринимательства. Определить проекты по развитию индустриальных зон и подготовить бюджетные заявки для их финансирования в 2015 году. В целом, в рамках программы ДКБ 2020 в текущем году нашим министерством планируется усилить работу по следующим направлениям. Активизация информационно-разъяснительной работы по инструментам поддержки как со стороны акиматов, так и со стороны фонда домов. В частности, во всех регионах, в зданиях ЦОН, вокзалов, аэропортов, БВУ уже транслируются видеоролики об инструментах поддержки предпринимательства. Кроме того, в соответствии с вашим поручением, в текущем году будут подготовлены обучающие видеоролики по основам ведения бизнеса, по примеру, Южной Кореи и Индии. Планируется открыть центры поддержки предпринимательства во всех районных центрах и малых городах. На сегодня в 17 крупных городах страны уже действуют центры обслуживания предпринимателей.
Центры поддержки предпринимателей открыты во всех 27 моногородах, и мобильные центры работают во всех 14 областях. Таким образом, с учетом создания центров поддержки предпринимателей, в районах будет создана единая бизнес-инфраструктура, которая позволит увеличить возможности экономически активного населения к получению информации и консультации и открытию ведения бизнеса инструментам и условиям господдержки. Основное внимание будет также направлено на усиление мониторинга хода реализации программы через проведение регулярных селекторных совещаний с регионами и выездов в регионы представителей Комитета развития предпринимательства. В соответствии с концепцией развития СПК предполагается вовлечь СПК наряду с фондом «Дому» в реализацию программы в качестве операторов по созданию и развитию индустриальных зон, бизнес-инкубаторов и реализацию партнерских программ с крупными компаниями по развитию МСБ вокруг них. С учетом последних изменений в программу ДКБ планируется активизировать работы по развитию индустриальных зон в регионах. В текущем году будет профинансировано подведение инфраструктуры к 15 индустриальным зонам в трех областях. Акиматы областей, а также городов Астана и Алматы информированы о проведении работы по подготовке проектно-сметной документации и бизнес-планов развития индустриальных зон с учетом того, что со следующего года 70% средств мы планируем по инженерной инфраструктуре направлять на индустриальные зоны. Эта работа с местными исполнительными органами ведется, и в течение 2 месяцев, я полагаю, что у нас будет уже достаточно предложений для того, чтобы реализовать эти задачи. В текущем году также планируется передать сервисную поддержку ведения бизнеса в Национальную палату предпринимателей. Соответствующий проект постановления согласован с госорганами. Просим принять его на следующем заседании правительства. Кроме того, по поручению главы государства, данным на дне индустриализации 20 декабря прошлого года, нами подготовлен и внесен в госорганы проект постановления с очередными изменениями в программу, в рамках которой предусматривается интеграция всех инструментов поддержки предпринимательства, установленных сегодня в нескольких программах. Просим дать поручение по внесению данного проекта постановления до конца текущей недели. Ну, точнее, просьба ко всем руководителям госорганов согласовать его быстрее. Более того, в соответствии с общенациональным планом, министерством до июня предполагается внести предложение по дальнейшей актуализации программы с учетом 2-й пятилетки ФИР. Такова наша основная работа, проводимая в рамках программы «Дорожная карта бизнеса-2020» в текущем году. Благодарю за внимание.